Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурд аударма қызметінде Айткүл Садықова. Облыстық білім басқармасының басшысы Майра Меллебекова бүгінгі 40 минутын шәкірттермен өткізді. 8-ші сынып оқушыларына алгебрадан сабақ берген облыстың бас ұстазы жаңа тақырыпты тың тәсілдермен түсіндіре білді. Айта кетейік, мұндай тәжірибе аймақ тарихында алғаш рет жүзеге асып отыр. 15 жылдан кейінгі сабақ Еркін Әуелбеков атындағы дарынды балаларға арналған нөмір 4-ші мектеп-интернатының 8-ші сынып оқушыларын бұл күні жаңа ұстаз қарсы алды. Бұл облыстық білім басқармасының басшысы Майра Тұрғанбайқызының араға ұзақ уақыт салып, пән мұғалімі ретінде сабақ беруі. Алгебра сабағының тақырбы статистика жиілік алқабы жиілік гистограммасы деп аталды. Онлайн форматтағы дәрісті облыс бойынша 500-ге жуық оқушы тыңдады. 26 жыл педагогикалық өтілі бар аймақтың бас мұғалімі бұл сабаққа бір аптадай уақыт дайындалыпты. Онысын шәкірттер алдындағы үлкен жауапкершілік деп түсінеді. 2004 жыл соңғы рет сабақ бердім. 2004-тен кейін осы білім саласында жүргенмен, бірақ жа мемлекеттік органдарда жұмыс істедік. Жалпы енді білім саласында әрдайым өзі қасында жүргеннен кейін осы ішінде барлық тапсырмалар орындалып жатқаннан кейін бұл мен ойлаймын сабақ барысын өту ұмытылған жоқ. Өзіміздің теориялық әдіспен берген сабақтармен осы жаңартылған білім беру мазмұнын салыстырмалы түрде өзім ұғып отырдым. Ешқандай да қиындығы жоқ екенін барлығы енді өз сол жерде өзіме ой келді. Сабақ неге сабақ бермеске, өйткені барлық бұрынғы дәстүрлі сабақтармен ұштастырып өтуге болады. Оқушылар сабақ барысында кітаптағы деректермен шектеліп қалған жоқ. Оларға ұлттық білім беру деректері қорындағы статистикалық мәліметтер, сондай-ақ ПИЗА халықаралық зерттеу қорытындысы бойынша мағлұматтар берілді. Қызықты дерек жаңа таным шәкірттердің қызығушылығын тудырды. Сондай-ақ сабақ барысында оқушылар бейнеконференция арқылы байланысқа шықты. Мен Қазалы ауданы нөмірі 249 мектептің 8-ші сынып оқушысы орын алмайрас. Бүгін алгебра сабағында статистика элементтерін күнделікті өмірмен байланыстығын түсіндік. Сонымен бірге халықаралық ПИЗА зерттеулеріндегі Қазақстанның, соның ішінде Қызылорда облысы оқушыларының оқу жетістіктерін салыстырмалы нәтижелерін таныстық. Жаңартылған білім мазмұны бойынша жеке топтық тапсырмаларды орындап, білімлер сайтынан түрлі есептер шығарып, өзіміздің логикамызды дамыта түстік. Және де халықаралық ПИЗА тапсырмаларын орындап, соған машықтана білдік. Бұл сабақ өте ұнады. Себебі біз марафон бағдарламасы арқылы жұмыс жасадық. Және белгілеген тапсырмаларды Excel программасы арқылы гистограммалар құрылды. Майра Тұрғанбайқызының берген ақпараттар арқылы Қазақстанның халықаралық рейтингтегі позициясын білдім. Өз сыныбының сабақ барысындағы белсенділігіне тәнті болған пән мұғалімі Жанат Мамақатова мұндай тәжірибенің пайдасы мол дейді. Сабақ соңында жақсы кері байланыс болды. Оқушылар арасында, сонымен бірге аудандар арасында кері байланыс болды. Кері байланыс барысында оқушылар өздерінің ойларын айтып, сабақтың қалай өткенін жайында айтылды. Сонымен бірге осы сабақтың соңында әрбір оқушыға рубрика жасалды. Рубрикада оқушылардың қай жерден қате жіберілгені барлығы тақтада көрсетіліп тұрды. Жаңартылған білім мазмұнына сай өткен сабақ алдағы оқу жылында лайықты түрде жалғаспақ. Сондай-ақ сабақ өткізілетін мектептер кездейсоқ таңдалуы мүмкін. Асқар Тәжиев, Шыңғыс Абаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Дүниежүзілік еңбекті қорғау күніне орай облыстық еңбек саласындағы бақылау басқармасы, жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы, мемлекеттік мекемелер, сондай-ақ облыстық кәсіподақтар орталығының өкілдері бас қосты. Еңбекті қорғау және еңбек саласының болашағы тақырыбымен өткен жиында өндірістегі қайғылы оқиғалардың алдын алу мәселесі талқыланды. Еңбекті қорғау бүгінде өзекті мәселеге айналып отыр. Былтыр өңірімізде 59 жазатайым оқиғаның 11-і адам қазасымен аяқталған. Жыл басынан бері тағы 11 оқиға тіркелсе, салдарынан 2 жұмысшы мерт болды. Біздің аймақты алып қарайтын болсақ, былтыр өндірістік кеңеспен байланысты 59 оқиғаның 11-і қайғылы жағдаймен сипатталды. Мысалы, қайтыс болған адамдар. Биылдың өзінде мінекей 2 адам қайтыс болып отыр. 11 осындай жазатайым оқиғалар орын алып, соның екеуі қайтыс болған оқиға. Бұндай мәселелерге бұрынғыдан да енді көбірек көңіл аударылуда. Жылда, мен айтамын, жылда төмендеу тенденциясы болғанмен де, бұған кәсіподақтар, мынау жаңағы бақылау инспекциясы, еңбекті қорғау инспекциясы болған көптеген көңіл бөлуде.
жылда болады емес, болмайды емес, болып тұрады оқиғалардың орын алуы. А бірақ төмендеуде, значит, жаңағы барлық компаниялардың тарапынан бұған өте көптеген көңіл бөлінуде деген сөз. Өз көлемдегі өндірістік жарақаттар мен кәсіби аурулар туралы еңбек ету қабілетінен айырылған жағдайда төленетін әлеуметтік төлем жөнінде ақпараттармен бөлісті. Сондай-ақ еңбек қауіпсіздігі жол картасына қол қою рәсімі болды. Қармақшы ауданы 3-ші интернационал ауылының тұрғындары учаскелік полиция инспекторының әрекетіне реніш білдіріп, облыстық кәсіпкерлер палатасына шағымданды. Арызданған тұрғындардың мәселесі кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңес отырысында қаралды. Достық жер серіктестігінің басшысы Милляр Арифтің айтуынша, учаскелік полиция инспекторы шаруашылықтағы техникалардың жүруіне тыйым салып, шөп жеткізіп беруді талап еткен. Техниканы тоқтатып, сөйтіп, соған келтірді де, сол ладно деп бердім енді. Сол где-то 4-5 тележка, ол әрбір тележканың үстінде 500 престей, бір престін қазір. Мысалы, сол кезде 250-300 теңгенің аралығында сатылатынды. Ол кісі 200-ден, ана жаңағы 2%-ті 150-ден деп, енді басқа жарты бағасына берілді, енді алып кетті. Шөпті бере алмағасын, енді жаңағыдай әрекеттерге жасап жатыр. Менің жан жағымнан, маған өзіме айтқан жоқ, бірақ жан жағымнан айтып жаңағы. Мен бұл жаңа істетпейм, мен бүйтемін, мен бүйтемін деп сондай әңгіме айтып жатыр. Бүгінде осы мәселеге қатысты облыстық полиция департамент тарапынан тергеу амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ прокуратураның да бақылауында болмақ. Қабылданған шешім кеңестің келесі отырысында баяндалады. Өткен жылдар енді ауылдан көмек болсын беретінде өздері беріп отқан. Осы бір уақытта білмейміз дегеннен кейін осындай қолдан жасалған проблемалар көбейе бастады. Бұл түсінікті ғой. Сөйтіп, ауыл арасында да фитім айтады екен, енді бұнда жерде айтылмайтын сөз айтады екен, көрсетемін мен оған, қолдым, ауыл менің қолымда деген сияқты сондай бір жағдайлар болыпты. Кеңес отырысында сондай-ақ жеке кәсіпкер Нұржан Бакеевтің өтініші қаралды. Сауда саттықпен айналысатын кәсіп иесі өткен жылы жеке адамнан Абай даңғылы бойынан жер сатып алған. Құжаттары дұрыс, әнеміне құрылыс жұмыстарын бастар тұста мәселе туындады. Қала әкімдігіндегі лауазымды тұлғалар ол жерге құрылыс жүргізуге болмайтынын жеткізіп, қоршауын алдырып тастаған. Кілтипан неде? Газ өтіп жатыр. Универсамға өтетін. Оны енді перенос жасауға ол келмейді. Оның тем более охранный зонасы болу керек. Сондықтан ол газ апайдың жерін үстіне кіріп тұр, именно бір бұрышы. Бұл апайдың өзімен де біз басында болдық, сол өзі қазығын көрсетіп, со замер жүргізілді. Бұл мәселенің түйінді тұстары көп, сондықтан кеңес мүшелерінің назарында болмақ. Және арнайы жұмысшы тобы құрылып, кәсіпкер үшін оңтайлы жолдарын ұсынады. Елдес Әбілда, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде сабақтастық әділеттілік тақырыбында республикалық ғылыми тәжірибелік конференция болды. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында өткен жиында студенттері өзара тәжірибе алмасты. Конференция барысында Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің химик-технология үйірмесінің студенттері өздерінің ғылыми тәжірибелік жұмысын көрсетті. Болашақ химиктердің жасаған тәжірибесі көпшіліктің қызығушылығын туғызды. КБУ-ға барсуымызға біз газ баллонын батырамыз. Ішіне газ жібереміз. Біздің үйірмеде әртүрлі жаңағы химиялық реакциялар жасалып, студенттерді қызықтыру болып табылатын мақсаты. Сабақтың үстінде болсын, басқа жағдайларда да болсын, бізде химиялық реакциялар көрсетілді. Қазіргі көрменің өзінде де бізде бірнеше реакциялар көрсетіліп жатыр. Ол жанбайтын орамал, жанғыш пена, әртүрлі жаңағы вулкан сияқты реакциялар көрсетіліп жатыр. Бұл жаңағы көрмеге әкелген мақсатымыз біз өзіміздің жаңағы үйірмемізге басқа да қатысушыларды тарту болып табылады. Біздің үйірмемізде қазір 22 студент бар. Үйірмеміздің жұмысы өте жақсы дамып жатыр. Конференцияға қатысушылар бірінші бөлімде үйірме жұмыстарын таныстырса, екінші бөлімде ғылыми тәжірибелік мақалаларын баяндады. Жиынға аймақтағы жоғары оқу орындарымен қатар Қожа Ахмет Ясауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің мамандары да қатысты. Студенттердің ғылыми тәжірибелік конференциясы бұл өте үлкен маңызға ие. Мұндай конференциялар жалпы оқу орындарында бүгінгі тәуелсіздік талаптарына сай өте бір
орындық түрде өтіп отырғаны маңызды болып есептеледі. Алты факультетке қарасты барлық сол 60 бакалавриат мамандығының білім алушылары бүгін өз ғылыми еңбектерінің нәтижелері көрсетуде. Бұл іс-шараның маңызы өте зор. Жастарды ғылымға баулу және оның нәтижесін өндіріске енгізу арқылы біз еліміздің экономикасын жоғарғы нәтижелі көрсетуге жетелейтін шара деп есептейміз. Жиын соңында Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің педагогикалық факультеті ең үздік факультет номинациясына ие болды. Әділжан Бердібеков, Нұржан Мұзарапов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Жастары белсенді елдің ертеңі еңселі. Осындай тақырыпта Мәншүк Мәметов атындағы Қызылорда педагогикалық жоғары колледжі облыстық форум өткізді. Жастар жылына орай ұйымдастырылған шарада аймақтағы көшбасшы студенттер бас қосып, диалог алаңында ой пікір алмасты. Форумға қатысушы студенттер алдымен еліміздің тұңғыш президенті елбасының қазақ жастарына жасаған қамқорлығы игі бағдарламалар туралы бейнероликті тамашалады. Ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев биыл жастар жылы деп атағаны белгілі. Бұл жаңашылдыққа бет бұрған бүгінгі ұрпаққа артылған зор сенім. Сондықтан аймақ жастары мемлекет тарапынан берілген мол мүмкіндікті дұрыс пайдаланып, тың идеяларын жүзеге асыруда қалыс қалмауы тиіс. Әртүрлі орта арнаулы кәсіптік-техникалық оқу орындарындағы белсенді көшбасшы студенттердің осы елімізде жасалып жатқан жаңа мемлекеттік бағдарламалар, реформаларға және басқа да осы бастамаларға өзін білім ала жүріп, болашақ егемендігіміздің еңселі ету жолында өздерінің жаңағы ұсыныс пікірлерін, жаңағы бастамаларын жөнінде өздері ойларын бөлісті, жаңағы пікірлерін ортаға салды. 90 жылдық тарихы бар іргелі оқу орнында бүгінде 1600-ге жуық жас 17 мамандық бойынша білім алуда. Болашақ педагогтар колледждің ғана емес, қаладағы қоғамдық мәдени және қайырымдылық шараларына белсенді қатысып, игі істерге атсалысып келеді. Мәселен, оқу орнында жас сарбаз қозғалысы, мейірім еріктілер қоғамы, саналы ұрпақ ұйымдары ашылған. Біздің оқу ордасы Мәншүк Мәметов атындағы педагогикалық жоғары колледжінің студенттері өте белсенді деп айта аламын. Тіпті түрлі алты бағыт бойынша жұмыс жасайды. Ол өнер болсын, денсаулық болсын, тіпті жаңағыдай ерікті жастар болсын, одан қалды білім саласы бойынша да біздің оқу ордамыздың жастары өте белсенділік танытады. Форум барысында ізденімпаз жас ғалымдар, өнерпаздар, спортшылар, IT технологиясының тілін меңгерген озат студенттер сөз алып, алға қойған мақсат жоспарларымен бөлісті. Болашақта көптеген мамандықтар жойылып, олардың міндетін роботтар атқаратын болады. Бірақ тәлім тәрбиемен қатар білім беретін педагогтардың орнын ешқандай технология баса алмайды. Ағылшынша меңгерген мамандықтар бойынша біздің колледжде мамандықтар ашылып жатыр. Оның бір қатары математика, физика, информатика, бастауыш білім беру, мектепке дейінгі тәрбие мамандықтары бойынша студенттер білім алып жатыр. Келесі жылы 69 түлек бітіреді екенбіз. Бұл біз үшін жасалған үлкен мүмкіндік десек те болады. Аймақтың көшбасшы студенттері еліміздегі саяси өзгерістерге де бейжай қарамай, парасатты ой айтып, өз көзқарастарын білдірді. Ел ертең үшін маңызы зор 9 маусымда болатын кезектен тыс президент сайлауына барша сыр жастарын белсенді қатысуға шақырып, үндеу жариялады. Кемел келешегімізді баянды етуде барлық сыр жастарын алдағы сайлауға белсенді түрде қатысып, өз таңдауларын дұрыс жасауға шақырамыз. Сондай ақ осы күні World Skills ұлттық чемпионатының жеңімпаздары жас өнертапқыш Диас Фазылов пен Константин Цагалов ерекше марапатқа ие болды. Форумға қатысқан техникалық және кәсіптік колледждердің көшбасшы студенттеріне жастар жылына кәдесыйлар табыс етілді. Шара соңында өнерлі жастар концерттік бағдарламасын ұсынып, патриоттық әндер шырқалды. Әділбек Жахан, Талғат Сыздықов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Жалағаштық жастар енді бос уақытын тиімді пайдалана алады. Ол үшін облыстық жобалық кеңсе аясында жергілікті бюджеттен 5 миллион теңге қаржы бөлініп, жастар ресурстық орталығының жанынан коворкинг орталығы ашылды. Шахмат, тоғызқұмалақ, үстел тенисі мен спорттық жаттығуларға арналған шағын зал, мұның барлығы жаңадан жабдықталған орталықта қарастырылған. Сондай-ақ коворкингте келушілер тегін ғаламтор жүйесін пайдаланып, компьютерлік ойындарда ойнай алады. Аудан әкімі орталық тынысымен танысып, жастардың жұмысына сәттілік тіледі. Ол жастардың уақытын тиімді пайдалануға, яғни осы жастардың нағыз демалатын идеясын дүниеге келтіретін, соны жүзеге асыратын орталық болу керек. Жастардың бәрі, әр жақта жүрген жастардың бәрі осы жерде келеді, ой бөліседі, жаңа технологиялар үйренеді, спорттық ойындарға өзінің басқа да кәсіби деңгейлерін шыңдайды. Осының бәрін жағдай жасауға біз енді аудан бюджетінен 5 миллион қаражат бөлдік.
Орталықты көруге асыққан аудан тұрғындарының бірі 16 жастағы Құралай Аймұратқызы. Жастардың талғамына сай безендірілген бөлмелер еркін тыныстауға мүмкіндік беретінін айтқан ол достарымен бірге әнде шырқады. Бұл жерде барлығы еркін түрде жасалған, біз ерікті жастар болғандықтан бізге барлығын біз еркін жасай аламыз, яғни өзімізге ұнаған іспен шұғылдана аламыз, ол үшін бізге арнайы мамандар өздерінің көмегін көрсете алады, және де біз үшін зор мүмкіндікте жасалған. Жігіттер жағы PlayStation келді, PlayStation-ге оғанып жатыр, ақылы көптер, шахматқа, тоғызқұмалаққа, өздерінің шеберлігі барлары, теннис ойнап жатыр, әртүрлі кітаптар, жалғаштың шежіресі, тарихы тұр. Ол тарихтың болғаны өте жақсы, өткені біз тарихымыз білуіміз керек, тарихымды білмей, болашағында болжай алмайсың деп айтады. Мұнан соң жастар кеңесінің кезекті отырысы өтті. Күн тәртібінде қаралған үш мәселенің алғашқысы жастарға тегін кәсіптік техникалық білім беру. Бүгінде 82 жалағаштық жас серпін 2050 әлеуметтік жобасы бойынша білім алуда. Сондай-ақ Ресей, Корея, Беларусия, Қытай елдерінің жоғары оқу орындарында өз мамандығын игеріп жатқан студенттер бар. Кез келген жағдайда қызмет көрсететін жастарға қолайлы, жастардың бос уақытын тиімді пайдаланатын коворкинг орталығы ашылды. Бұл орталықта жастарға спорт жағынан болсын, білім жағынан болсын, және де өзіне қызмет көрсету, өзіне жағдай жасау, өзінің іс-қағаздарын жасау үшін барлық жағдайлар жасалған. Бұл біздің жалағаш жастар үшін үлкен мүмкіндік. Биыл ауданда дипломмен ауылға бағдарлама аясында 118 жастың жұмысқа тұруына қолдау жасалған. Ол үшін республикалық бюджеттен қаржы мәселесі шешілген. Кеңес барысында жастарды қолдау бағытындағы жоспарлар айқындалды. Сондай-ақ Жаңадария мен Аламесек ауылдық округтеріндегі жас буынды толғандырған мәселелер тыңдалып, құзырлы мекеме басшыларына спорт және өнер үйірмелерінің жұмысын жетілдіру тапсырылды. Асқар Тәжиев, Бөгенбай Василов, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан. Тікелей эфирде жаңалықтар. Аймақта облыстық айбын әскери патриоттық жиыны болды. Әскери патриоттық жұмыстарды жетілдіріп, жастардың бойында отаншылдық сезімін оятқан жарыс биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Бұл облыстың әр ауданында сыннан сүрінбей өткен жас сарбаздар. Осыған дейін сайыстың аймақтық кезеңдері өткізілген болатын. Облыстық іріктеуге 100-ден жүйрік шыққан 9 командадан 160-қа жуық жас қатысты. Жарыстың ашылуында сөз алған аға буын өкілдері әскери қызметті насихаттап, олардың еңбегін көрсетуде мұндай сайыстардың маңыздылы жоғары екендігін атап өтті. Ал 8 турда сынға түскен оқушылар алдымен роботты техника кезеңі мен әскери қорғаныс жиынтығын кию байқауларында бақ сынады. Қазақ тарихында ерлігімен ел жадында қалып, ер азаматтармен қатар атқа қонған қайсар қыздар жетерлік. Олардың бүгінгі ізбасарларының бойынан да батылдықты аңғаруға болады. Алуан доданың арасында нәзік жандардың қару бөлшектеу жарысы көптің ерекше қызығушылығын тудырды. Менің бұл 4-ші рет қатысуым бұл сайысқа. Және де бұл облыс іріктеуге менің қатысуымның себебі жалпы жастардың бойындағы патриоттық сезімді оятуға бірден бір себепші болады. Мен осы өзімнің отаныма қызмет етіп осы әскери сайыстарға қатысып өз еліме қызмет еткім келеді. Жалпы сайыс қорытындысында ең көп ұпай олжалаған команда жеңімпаз атанса республикалық сынға іріктеу жекелей нәтижелер бойынша анықталмақ. Биыл республикалық айбын әскери патриоттық жиыны маусым айында Қарағандыда өтеді. Оған дейін жас сарбаздар 10 күн бойы арнайы оқу жаттығу жиынын өткізбек. Асқар Тәжиев, Талғат Сыдық, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Қызылордалықтарға ұлттық ұлан оркестрі ән-би ансамблі өнер көрсетті. Өнер ұжымының репертуарында шетелдік классиктердің шығармалары, әскери патриоттық және халық әндері бар. Ел әскерінің темірдей тәртібі мен тектілігін паш еткен ұжымның сазды сәлемі кім-кімге де ұмытылмас әсер, рухани азық сыйлаған айқын. Өйткені орындаушылардың шеберлігі, актерлық таланты бәрі-бәрі көрерменге ерекше патриоттық рух берді. Елбасымыз идеясы мәңгілік ел. Ол идеяны халықтың арасында тарату үшін біз осында үлкен жұмыс өткізу керек.
Сонда біз жұмысты өткізіп отырмыз. Өзім ойлайым, осы мына қазір 3 күн болды жұмыс дегенімізге. Осы мына күллі жастар, басқа азаматтар, ақсақалдар, ардагерлер осы мына концертке көріп, келіп, осы мына рахметін ризашылығын айтып отырмыз. Тобының хореографиялық композицияларда тартымды. Бір айта кетерлігі концерттегі әр номер кезінде тақырыпқаса бейне баяндар бірге беріліп отырды. Қызылорда тұрғындарына алып келген шығармаларымыз, әндеріміз, бүгінгі концертіміз ойларынан, көңілдерінен шықты деген үміттеміз. Алдағы шақта әлде керемет репертуарлармен, концерттермен келеміз деген сенімдеміз. Концертте Қызылорда қалалық мүгедектер қоғамы жанынан құрылған өнерпаздар тобы мен Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық колледжінің балалар хоры өнер көрсетті. Осы концертке 19 бала ән айтады. Пусть всегда будет солнце әнін орындаймыз. Ұлттық ән би ансамблімен бірге. Балалар өте қуанышты осындай ауқымды концертке қатысқанына. Әртістердің сахнаға шығуы бір-біріне ұқсамады. Сәнді костюмдер, жарқын образдар, көркін ашар тақырыптық бейнероликтер көрермендерді елжіретті. Бүгінгі осы концертті көріп, ұлттық ұлан әнби ансамбліне өте күшті, өте жаңағы шын дауыспен. Енді осы салада пәлен жыл бойы қызметтес болғаннан кейін бізді құрметтеп зейнеткерлер шақырғандарына көп-көп рахмет. Әскери жандардың әскерлік дәстүрлі әндерді орындауы өте жоғары деңгейде ерекше әсер қалдыра білді. Әдеттегі концерттерден ерекше өтті деп те айта аламыз, себебі жанды дауыстың аты жанды дауыс, әрине өте жоғары деңгейде бізге әсер және рухани азық бере алды деген ойдамыз. Оркестрмен жанды дауыста концертті тамашалағандағы алған әсерім өте жоғары. Бүгін осы оркестрмен менің қызым концертте өлең айтты. Әскери адамдардың да өнерден қалыс емес екендігіне көзіміз жеткізеді. Осындай концерттер ұйымдастырушыларға алғысымыз шексіз. Ерболат Тұрсынқожа, Талғат Сыдықов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Қала тұрғындары мен қала қонақтары үшін қуанышты хабар. Арай Сити Молы орталығында Киноплекс 8 лазерлі кинотеатр ашылды. Еліміз бойынша үшінші болып іске қосылған кинотеатрдың салтанатты ашылу рәсіміне белгілі актер, продюсер, тележүргізуші, бизнес Показахский Франция франшизасының негізін қалаушы Нұрлан Қоянбаев қатысып, қызылордалықтардың қуанышына ортақтасты. Бүгінде Киноплекс кинотеатрлар желісінің Қазақстан бойынша Алматы, Қарағанды, Ақтау, Атырау, Орал және Қызылорда қалаларында 7 кинотеатр бар. Ал заманауи үлгіде жабдықталған Киноплекс 8 лазерлік кинотеатр еліміздің 3 қаласында бар. Солардың бірі міне біздің Сыр өңірінде ашылды. Ең жоғарғы сапада жаңа стандарт, соңғы дамыған технологияның бәрі пайдаланылған осында. Мен де өзім осы Қызылорда облысының тумасымын. Өзіме де өте мен қуаныштымын осы өзіміздің облысқа келіп кинотеатр ашып жатқанымызға. Бұл 15 жылда істеп жатқан кинотеатрлар жүйесі, біздің өзі істелген әртүрлі акцияларымыз бар, әртүрлі жеңілдіктері бар. Бағасы енді 800 теңгеден басталады, 1800-ге дейін болады. Бізде сосын бұл кинотеатрдың залдарында мүгедектерге арналған орындар бар. Жайлылығы бәрі жақсы, әлемдік стандарттарға сай жасалған кинотеатр. Киноплекс 8 лазерлі кинотеатрының 8 залы бар және жалпы сыйымдылығы 908 орынға арналған. Барлық залдар заманауи дыбыстық және кинопроекциялық құралдармен, цифрлы лазерлік, фосфорлық, НЕК және барко проекторлармен жабдықталған. Сондай-ақ көрермендердің жайлы отыру үшін испаниялық креслолар орналастырылған. Лазерлік кинотеатрдың ашылуына әсіресе қала тұрғындары өте қуанышты. Жақсы, енді кинотеатр шүкір, бәрі жақсы, ұнады. Балдарға да ұнап тұр, бізге де ұнап тұр, бәрі қуанып тұр, осындай күшті кинотеатр ашылғанын. Осы Қызылордада ең бірінші рет осындай үлкен кино ашылып жатыр. Осы 8 зал бар деп жатыр. Осы бірінші рет мен енді кірейін деп жатырмын. Және де егер мен бос уақыттарында осы киноға күнде барып тұрамын. Мен осы Киноплекстің ашылғанына өте қуаныштымын. Өйткені Киноплекс біздің дәл үйіміздің қасында. Оның үстінде балаларға 600 теңге болады екен. Маған өте ыңғайлы және
арзанырақ болады. Айта кету керек, жоғары жайлылыққа ие бизнес-класс салына белгілі актер, продюсер, тележүргізуші, бизнес по қазақстан франшизасының негізін қалаушы Нұрлан Қоянбаевтың аты берілді. Және қолтаңбасы қойылған арнайы тақта ашылды. Осы Кинопликс 8 кинотеатрында Нұрлан Мырзаның қолтаңбасы алуда. Сіздерге құттықтаймыз, мінекей. Осы қабырға Нұрлан Қоянбаевтың фото суреттеріне арнайы дайындалған қабырға. Туған жерім Қызылорда қаласында осындай лазерлі кинотеатр ашылып жатқанына қуаныштымын. Өйткені Қызылорда қаласы мықты қалалардың бірі, Қазақстанның астанасы болған, сондықтан да бұндай кинотеатрлар бұрыннан ашылу керек еді. Енді мінекей қазір ашылып жатыр. Осы Кинопликс 8 кинотеатр желісін алғысын білдіргім келеді. Олар да өздері енді анализ жасайды, біз де қарап тұрамыз. Қызылордада өзі киноға, кинотеатрларға халық жақсы барады. Яғни халықтың сұранысы бар, яғни үлкен-үлкен залдар ашылу тиіс болды. Сондықтан да осы тез арада осындай керемет Қазақстандағы үздік кинотеатрлардың бірі ашылғаны қуаныштымын. Ал енді бүгінгі осындай жаңағы менің атымды беріп осындай жаңағы қолтаңбамды қалдыруға мүмкіншілік жасаған осы Кинопликс 8 кинотеатрдың алғысым әрине шексіз. Комедия жанрында жұмыс істегендіктен біз өзіміз комедияға ғана жауап беруге тиістіміз, және де соған тырысып жатырмыз. Енді біздің киноларымыз енді күшті, ой біз өзіме ұнайды деп айта алмаймын. Енді біз енді бастап жатырмыз, көш жүре түзелер. Үйреніп жатырмыз, бірақ соған қарамастан біз енді басты мақсатымыз осы американдық кинолардан ұтылмайықшы деген бір жоспар қойғанбыз. Кинотеатрдың салтанатты ашылуынан соң көпшілік назарына Нұрлан Қоянбаевтың «Бизнес по қазақски в Африке» фильмі ұсынылды. Киносүйер көрермен үшін жағымды жаңалық. Әр дүйсенбі сайын небәрі 1500 теңгеге билет алып, күні бойы кино көре аласыз. Ал сейсенбі күні барлық билетке жеңілдік жасалады, яғни ересектерге 1000, студенттерге 800, оқушыларға 600 теңгеден болады. Сондай-ақ сәрсенбі күні сіз сүйікті кино кейіпкерлеріңіздің образында киініп келсеңіз, билетті 50% жеңілдікпен аласыз. Ең қызығы түнгі көрсетілім «Кино Охота» деп аталады. Яғни жұма және сенбі күндері түнгі 12:00-ден кейін билет бағасы 800 мың теңге аралығында сатылады. Кинопликс 8 лазерлі кинотеатрында отандық және шетелдік фильмдер көрсетіледі. Әкімдер Нұлтаев, Алпамыс Әшірбеков, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Бүгін сырдың басты арнасы Қызылорда телеарнасының туған күні. Шығармашылық топ осыдан 28 жыл бұрын, яғни 1991 жылдың 30 сәуірі күні аймақ жұртшылығына тұңғыш рет жарты сағат хабар таратқан болатын. 1991 жылдың 30 сәуірінде облыстық телеарна алғаш рет 30 минуттық хабармен эфирге шықты. Ал 1 мамырда сыр жұртшылығы орталық алаңдағы мерекелік демонстрациядан 45 минуттық тікелей репортажды тамашалай алды. Құрметті қызылордалықтар, бүгін сәуірдің 30 жұлдызында Қызылорда облыстық теледидары өзінің алғашқы хабарын бастайды. Осы қуанышымызды сіздермен бөлісе отырып, сыр бойы еңбекшілерінің мереке қарсаңындағы тыныс тіршіліктерімен таныстыруды жөн көрдік. Міне, облыстық телеарна сол уақыттан бері көзқарақты көрерменге үздіксіз хабар таратып келеді. Бүгінде телеарнаның тынысы кеңейіп, жыл өткен сайын ақпараттық техникалық базасы нығая түсті. Қазақстан Қызылорда телеарнасына 2017 жылдан бастап Қызылорда деген жаңа атау берілді. Тынымсыз еңбекпен ұдайы ізденістің нәтижесінде телеарна тәулігіне түскі үзіліссіз 17 сағат хабар тарата бастады. Қазіргі уақытта жаңалықтар бағдарламасы қазақша және орысша нұсқада күніне 8 рет эфирге шықса, оның 6-ы тікелей эфирде өтеді. Сонымен қатар елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы негізінде туған өлке хабары, бабадан қалған төл өнерді ұлықтау мақсатында жыр керуені жобасы, өзек жарды, өмірдің өзі, ұлт саулығы телеемханасы, жастарға арналған жастар тайм, жаңа күн, ақпараттық таңдық бағдарламалар тікелей эфирде өтеді. Сондай ақ үштаған, заң сөйлейді, репортер, ақиқат алаңы хабарларда көрермен көңілінен шығып, көпшіліктің асыға күтетін деңгейге жетті. 30 жылға жуық тарихы бар облыстық Қызылорда телеарнасының алдағы алар асуы шығар белесі биік. Кешке шығарылым реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kasterka.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжамымен танысып болыңыздар. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.
кезінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерей тойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Султан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 15, түнде 5 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 16, түнде 6 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күндіз 17, түнде 7 градус жылыны көрсетеді. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 17, түнде 7 градус жылы болады. Жалағашта ауа температурасы күндіз 18, түнде 8 градус жылы. Сырдарияда күндіз 19, түнде 9 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз 20, түнде 10 градус жылы болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 22, түнде 11 градус нөлден жоғары. Қызылордада күндіз 18, түнде 7 градус жылы болады. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Ақш доллары 381 теңге 94 тиын. Евро 426 теңге 28 тиын. Ресей рублі 5 теңге 91 тиын. Қытай юані 56 теңге 74 тиын.